Время 10 утра, 16 мая. Люди снова собираются на площади перед Акиматом. Кто-то здесь ночевал, говорят, сами люди говорят, что не ночевали. Здесь организован такой чай, можно попить в палатке. Biz әкімшіліктен еш нәрсе сұрап отырған жоқпыз. Моральный ущерб сұрап отырған жоқпыз. Материальный ущерб сұраймыз. Себебі біздің бүкіл дүние мүлкіміз далаға кетті. Оған қосымша кешегі тасқын суда зардап шеккен азаматтың құнын сұрап отырған жоқпыз. 4 бірдей азамат өмірден өтті. Ол туралы тіл ашып жақ ашып атқан әкімшілікте ешкім жоқ. Қазір деген шаршы метрдің өзі 400 мың деп сұрап отқанымыз біздердің ішіндегі бүткіл барлық жағдайын жасап, еден төсеп, есіктерін салып, бүткіл бәрінің несі сол. Соның ішіне кіреді. О жиһазы оның ішіне кіргізбеу де керек. О жиһазы кіргізетін болса 400 мыңда да жетпей қалады шаршы метр. Халықтың ауыртпашылығын көтеретін Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлына үндеу жолдаймыз. Тұрғындар, дұрыс па? Дұрыс. Осы халықты мына даламен соққан парақшаға жазылыпты үндеу ақша қолма-қол берсін. Бір далада ештеңе жоқ, бейшара халық сияқты болып қалдық. Сол себепті мына халықтың жан айқайы 400 мың теңге квадрат метріне дейді. Дұрыс па? Дұрыс. Бұл сұраныс емес, ұсыныс емес, өтініш емес, бұл қарапайым халықтың талабы. Сіздер сатыға бөліп, дәрежесін бөліп, байлыққа бөліп керек емес. Бір сәл сіздерге неге айтты бұты? Жаңа мәжілісте депутат тут не при чем. Ол біздің арызымызды жазған хатымызды оқып отыр. Біз сауаттысы емес, біз соның ішіне стройматериал кіргізіп отыр. Ішіне жұмысшының бағасы көтеріп отыр. Сонымен сізге средний, даже 500 деген жоқ. Средний қанағат қылып 400 мыңнан есептеп тұр. Оның ішіне қорасы да кіреді, сарайы да кіреді, бәрі де кіреді. Ал сонымен есептеп берсең, ендігі жерде соның бәрін есептеп берсе, халық сіздерде шаруасы жоқ. Суға кетірдіңдер ма? Боққа бұлғанып отырып па? Баратын жеріміз жоқ. Неге сіз сатыға бөліп тұрсыз? Квадратный метр 400 мыңнан кімнің қандай үй болсын? Кешегі кірген болсын, 50 жылдық үй болсын. Главный тұрды ғой. Налог төлеп тұрды ғой сол жерде. Ендігі жерде екінші сұрақ 400 мыңнан берілсін. Ендігі жерде үйдің бағала, үйіндегі дүнияны дұрыстап бағалау керек. Ешкім ішіне фотосын көрген жоқ. Şey жақсыдыңыз. Заезженная по 50. Они 20 бір нәрсені айтады. Біз оны деген неше күннен бері 45 күннен бері біз
есептеп, бәрімізге қолма-қолға ақша беріңіз. Мен де істеймін ол ақшаны, үстіме жамылып жатам ба, үй салам ба, салмай ұшып кетеді ме космосқа, ол менің проблемам. Ол сіздің проблемаңыз. Әкім мырза, сіз менің 6 баламен мәжеге дейін шыққанымды түсініп отырсыз ба? Мен шықтым. Үшеуіменен жаттым. Мына жерде мен президентке қазір жолдаймын үшеуіменен. Қалай мен 2 айдан бері жүрмін ғой. Мен уже білесіз ба, поликлиникаға барып тексеріңіз. Күніне 2 мезгіл үшеуіне укол алып отырмын. Мен мына жерге келіп шықтым қазір. Болды. 400'den min bakta. Haydan komissiya шығады дейді. Қарағанда келіп қарап кетті, бизнесі қалай? 400'den. Мен өзім темір вагонның үстінде жаттым. Бір ішке біреу келіп айтқан жоқ. Не алып жатсың деп. Өйткені мына жерде Сарманов деген бар, айтты сотрудниктер жұмыс жасап жатыр, бірақ та үлгеріп жатқан жоқ деп. Мародерство басталып кетті, орыс тілінде айтқанда, ұрлық басталып кетті, мародерство. Дұрыс па? Сол себептен темір вагон үстінде жаттым. 3 күн болды жаңбыр жауғасын, жата алмай жүрмін, шынын айтқанда. Бірақ та конституция жазылған. Билік деген кім? Ол халық деген. Халық деген не? Азапталмау керек деген. Дұрыс па? Халық емін-еркін өмір сүру керек. Облыс әкімі, сіз халықты ашындырмаңыз бірінші. Экологиялық аймақ, бәрі ауру, бәрі инсульт, бәрі мүгедек, бәрі дұрсып балаларын туылатқан. Оны халық сұраватқан жоқ сенен ол ақшаны. Ол ақшаны сұраватқан жоқ. Сондықтан да 3 мың үйге қалауын жасаңыз. Метр квадратына 400. Халықтың көз жасына келмеңіз. Халық сақшылап отыр. Өтініш сізден. Біз қазір мынау есептерін барлығын жүргізіп жатырық. Оны осы алды кеше басталды. 15-нен бастап береміз дегеннен кейін бір жұма 10 күннің ішінде түгілі мен барлығына жаңағы оценка дейміз ғой, бағалауын барлығын жеткіземіз. Заңға сәйкес, қазір апа айтайын енді. Заңға сәйкес біз бағалау құнымен қараймыз. Қазір тұрғындар ұсыныс жаңағы жүргізді, бізге осы бағалаудың қандай болады екен деген сияқты. Мен сізге айтайын, қазіргі таңда, кеше мен әріптестерімді айтты, орташасы 200-ден бастап, ең 240-қа дейін. Бұл жерде ағайын түсіну керек. Неге ондай? Біз, мысалға айтып отырқ қой, әр зат, мен сол сіздермен кездескенде де, халықтың ең бірінші талабы бұлай болды. Бізге артық ештеме керек емес. Өзіміздің дүние мүлкімізді өтеп берсеңіз болды. Солай ғой. Сондықтан 5 саусақ бірдей болмайды. Әр үй, әр шығынға батқан отбасы тағдыры әр қайлы. Оның барлығын бір жаңағы тарақ сияқты қылып барлығына бірдей деген жаңағы мәселе тағы да болмайды. Сондықтан да осы бағалаудың қорытындысы бойынша ол жаңағы баға шығады. Сендер қолға берілсін деген әңгіме талап еттіңдер ғой. Сендердің талаптарыңды орындап тұр. 240 мың деген идеальный сома. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Әке-шешелеріміз, туған-туыстарымыздың рухына бағыштады қалдыңыздар. Осы оқылған Құранның сауабын тигізіп, Құран нұрымен нұрландырып, жандарын жаннат етті Алла нәсіп етсін. Алла Тағала баршамыздың тілеген тілек дұғаларымызды қабыл етеді. Алла Тағала елімізге тыныштық береді. Я Раббилер, әртүрлі бәле-жаладан, осына келетін апаттардан, ауру сырқаттардан сақтайды. Алла Тағала осы жерде қандай да бір қиындық көріп келіп жатқан жандардың барша қиындықтарын шешіп, оңынан болдырып, баршасына қуанышқа келдіруді нәсіп етеді. Алла Тағала фитнадан, бүліктен өзің сақтағайсың. Алла Тағала және де баршамыздың ала қойған мақсаттарымызға жеткізіп нәсіп етеді. Өсіріп отырған ұл-қыздарымыздың иманы, салиқалы болып өсіп, және де бай қуатты болып өсіп нәсіп етеді. Алла Тағала баршаңызға ойлағыңызды және ойдағыдан да артық баспана беру нәсіп етсін. Алхамдулилlah Rabbil Alamin, бирахматика архамар рахим.
дейді, ал енді метрдей сутық мына. Оны да көрсете аламын ба? Көрсет. Жұмыстар бастаймыз. Анада айтып отырмын, 5 саусақ бірдей болмайды деген сияқты, оның барлығын есептейді. Мен кеше мысалы айтып отырмын да, бір 120 квадраттық үй, біреуінде 5 есік, біреуінде почему-то 3 есік. Енді үлкен зал қылып істеген болып тұр ғой бір несінде. Сондықтан, ал енді оны есептеп келгенде, мысалы 3 есіктің құнымен мына жақта 5 есіктің құнын есептеу керек. Потому что ол солда тұрады да. Сондықтан әр бірдей болуы мүмкін емес те, бірден квадрат метр мынандай деген сияқты. Ал азаматтар келейік мына бастау ресторан жанына. Мына көріп тұрса су жанып кетіп жатыр. Тезірек келейік, тезірек. Ол көмек керек ал. Жігіттер, ұйықтай оянайық.